Саламатсыз ба, Ажар? Қасым қызы? Ажар Қасым қызы. Ажар Қасым қызы. Жоқ. Кіріңіз. Саламатсыз ба, Ажар Қасым қызы. Суды ауыстырып тастайын деп едім. Кеше ғана ауыстырған сияқты едіңіз ғой. Кеше болғанда жоқ қой. Жарайды, ауыстыра беріңіз. Жанат. Ау. Мен сізден ақыл кеңес сұрайын деп едім. Сұрай беріңіз. Мен өзімнің бар ақыл кеңесімді сізге арнау үшін дайынмын. Сіз осы такси жүргізушілеріне қалай қарайсыз? Кәдімгі такси жүргізушілер ме? Иә, кәдімгі такси жүргізушілер. Күнделікті жүре жүрген такси жүргізушілер ме? Иә, таксистерге. Мен қалай ойлаймын, иә? Иә, сіз қалай қарайсыз? Онда... Енді ол таксистар осымен адамдар түсінбеймін, шын айтам. Соларды көре алмай ма, әйтеуір жамандап жүреді. Тап бір қатарып жүргендей таксистар, тап бір ерігіп жүргендей, тап бір жұмыс таппай жүрген адамдар сияқты. Көреді соларды. Керек десеңіз бар ғой, таксистар деген ең-еңбек қор халық. Мәне, көрдіңіз ба? Таңның атысы кештің батысы мәне. Осы адамдар қасымен сүзгендердің таңыз бөліп, үйді алмасып, сіздегі жұмыс шақпай жүрген адамдар олады деген. Олар деген керек десеңізді жұмысыңыздан алып, үйіңізді, үйіңізден алып, жұмысыңызға қайдарлар алып келеді. Балалар шағаныңыз тақ дейді. Жиырма төрт сағат кетпесеңіз деп қамай жүре береді. Міне, бір көз жүрмей жүреді. Қосы деген болады, кішкентай ұйықтап алатын соң. Соң ұйықтап алады, сонан қайтадан жүре береді. Қосы болады деп сияқты. Міне, таксистер осындай халық. Құнды мәліметтеріңіз бен ақпараттарыңыз үшін көп рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жерек. Бейбай, таксист болса не болыпты? Таксистеріне адамның қоры болып жүр ма? Мен осы кейбіреулер түсінбейм. Жата кеп жамандайды соларды. Тәппір олар күн ұзақ не істерін білмей ерігіп жүрген адамдар сияқты. Таксистерден бір басқа сұтап бағандай ма, түсініксіз адамдарды мен түсінбейм. Таксистер шын мәнде нағыз еңбекқор халық. Олар таңның атысы, күннің батысы бір тынбайды. Бір тынбайды ғой. Міне, таксистер осындай халық. Құнды ақпараттарың мен мәліметтерің үшін көп рахмет. Давай, Ажони, көзіңді аш. Зерттей, зерделей жүр, жақсы ма? Мен де мына жақтан өз зерттеулерімді жасай беремін. Сіздің үрмелі балық жайлы естуіңіз бар ма? Үрмелі балық? Иә, үрмелі балық. Анау жауынан құтыла алмаған жағдайда ішіне су немесе жел толтырып алып домалана қалатын балық. Иә, иә, хабарым бар. Негізінде Үнді жағалауы мен Филиппин жағалауында мекендейді. Және әлемде ол балықтардың 10-нан астам түрі бар деп естігенмін. Иә, дұрыс айтасыз, 10-нан астам түрі бар. Сосын олардың сырттай икемсіздеу көрінгенімен жаңағы жауын қуып жететіндей жылдамдығы бар көрінеді. Бірақ неге екені құдіретті күшті Құдай оларға жаңағындай қасиетті қоса беріп отыр ғой.
Соларға анау жауынан қашып тұрғаннан көрі, сол жауларының әлгінде ақымақ болып, анау үрленген шарды істей алмай жатқанда қызық көрінетін сияқты. Тіпті мазақтайды-ау сол. Білмедім. Ол жағын ойламаппын. Кейде сізде мен сол балық сияқты мазақ қылып жүрген сияқты көрінесіз. Мен ба? Е, сіз. Қалай? Қалай дейсіз ғой? Мәселен, сіздің менен қашып тұрардай мүмкіндігіңіз бар. Бірақ қашпайсыз. Алдына жан дүниеңізге жолатпайсыз. Қызық. Иә, өте қызық. Болды енді, басыңды көтер. Амалдарын қарастырайық. Не амал бар? Енді ойластырайық та. Тез-тез ойластырмасақ, мына таксистің қақ көтетін тұр бар. Асыққа. Асыққан шайтаннан ісі деген. Сен де бір ана таксист соншама мақтап. Ой, ана қайдан білейін ар жағында не бар екен. Ой, сен де. Бұл қыз дегенің бір оңай емес. Ар жағынан келеді бұлар. Ақылымды айтшы, а? Тез. Істейміз. Зерттейміз. Зерттейміз. Е? Зерттейміз. Да, Дана. Айка. Ау. Короче, таксист отпадает. В смысле, почему? Вот почему я провела расследование. Ужас! Не болды? Масқара алмаған несесі жоқ. Тыңда, ту не болды шулап, мына жерде естілмей жатыр. Алло, Айка, міне, мынаған қарашы. Бұл жігіт түгелмен неседен тұрады. Астындағы ақ Тойота көлігінен бастап. Кстати, шынымен де көлігі ақ және маркасы Тойота ма? Солай шығар. Түсі ақ әйтеуір. Сол көлігінен бастап, телефон, микроволновка, аяқтаба, холодильник, газ, үтік, перде, клем, палас, үйдегі жиһаздардың барлығы, одан қалса тоқтар, ең аяғы шам, люстра, барлығы, ұсақ түйек алуға келетін не бар, соның барлығы несиеге алынған. Тіпті кеше футболка және шыбын ұрғышты несиеге алған ғой, представляешь? Бүгін екі попкорн алған несиеге. Саған сондай несие адам керек па? Керек жоқ. Вот, менде соны ойлап тұрмын. Короче, поиск продолжается. Давай, сау бол. Сау бол, Дана. Кіріңіз. Ажарғасым қыз. Иә. Мен сізге бағана шатас деппін ғой, не таксистер туралы. Дұрыс мәлімет бермеппін. Сондықтан қосымша ақпаратты жинап алып келдім. Міне. Рахмет, Жанат. Ақпарат жеткілікті. Мынау.